Латын-әліпбиіне байланысты шаралар ұйымдастырылады. Бүгін өңірлік коммуникациялар қызметінде өрлеу біліктілікті арттыру ұлттық орталығының мамандары осы және басқа жетістіктерін айтып өтті. Жыл басынан бері біліктілікті арттыру орталығында 5000-ға жуық педагог өз білімдерін шыңдаған. Білім берудің мазмұны түрленіп, өзгеше көзқарас пайда болды. Осыған байланысты ұстаздар алдында әдіс-тәсілдерді үнемі жаңартып отыру және технологияларды меңгеру, оны тиімді қолдана білу міндеті тұр. Жаңартылған білім беру мазмұнын іске асыру шеңберінде қосымша пәндер қосылады, яғни орта мектептің оқушыларына бірінші сыныптан бастап технология және бейнелеу өнері пәндерін біріктіріп, өнер пәні ретінде оқытылады. Брифингте бұдан өзге де робототехника курстарының жетістіктері айтылды. Білім беретін 3269 педагог кәсіби біліктілігін арттырды. Олардың 70% ауылдық жерлерден. Сонымен бірге 21 қысқа мерзімді курс арқылы 1552 педагогтың және өзін-өзі тану пән мұғалімдеріне арналған бір ұзақ мерзімді курс аясында 50 педагог біліктіліктерін арттырды.